Заңдылық пен құқықтық тәртіп ел болашағының іргетасы. Бұл ұғымға сай болу үшін прокуратура органдары елдің мықты қорғаны болуы тиіс. Осы және өзгеде мәселелер бүгін президент төрағалығымен өткен кеңесте айтылды. Мемлекет басшысы қадағалаушы орган алдына бірнеше маңызды міндет қойды. Ең алдымен салада жұмысқа қабылдау тәсілі өзгереді. Енді прокурор болам деушілер алғашқы дайындықтан өтіп, мүмкіндігін дәлелдейді. Заңдылықты қадағалауға жасанды интеллекті көмектеседі. Рон Мыңбаев баяндайды. Прокуратура қызметкерлердің кәсіби біліктілігін арттыру. Бұл бүгін президент көтерген негізгі мәселе. Бұдан былай прокурорлар жұмысқа қабылдан бас бұрын алғашқы дайындықтан өтеді. Құқық қорғау органдарының академиясы осы бағытқа күш салады. Сала қызметі технологиялық тұрғыда жаңғыртылады. Құқық бұзушылықты уақытылы анықтап, жолын кесу үшін жасанды интеллект енгізіледі. Құқық қорғау қызметінің технологиялық тұрғыдан жаңарып отыратынын да ұмытпаған жөн. Заманауи технология қылмыстық процестегі қағаз бастылықты азайтуға септігін тигізуде. Сондай-ақ, құқық бұзушылықты дер кезінде анықтап, оның жолын кесу үшін жасанды интеллектіні қолдануға мүмкіндік бар. Қазірдің өзінде цифрлық технологиялар мәліметтерді салыстыру сияқты жұмыстарды атқара алады. Бұдан бөлек, озық технологияның арқасында әкімшілік құқық бұзушылықты анықтау көрсеткіші 2,5 есеге артты. Өндірілген айыппұл көлемі 27%-дан 68%-ға өсті. Осындай тың тәсілдер барынша жедел енгізілуге тиіс. Заңдылық пен құқықтық тәртіп ел болашағының іргетасы. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында осы мәселеге басымдық берген. Әрі интеллектуалды шешімдер, яғни цифрландыру ісін жалғастыруды тапсырды. Солардың бірқатары бүгін президент назарына ұсынылды. Электронды қылмыстық іс, әкімшілік іс жүргізудің бірыңғай реестрі, кейбір органдар арасында шешімдерді онлайн режимде келісу. Тізе берсек, біраз жүйе заманауи форматқа көшкен. Мы, конечно, акцентируем внимание на вопросах противодействия. Біз қылмысқа қарсы күрес және оның алдын алуға күш салып келеміз. Қоғам қалыптасқан жағдайда, яғни криминогендік ахуалға биліктің ықпалы аз дегенді жиі айтатын болған. Балаларға қарсы жасалған зорлық-зомбылық және басқа да надандық әрекеттеріне жазаны қатаңдаттық. Ұрлықшы, педофил, браконьерлер ұзақ мерзімге бас бостандығынан айырылатын болды. Пандемия кезінде елімізде қылмыс саны 30%-ке азайған. Дегенмен халықтың сенімін әлі де нығайту керек. Ол үшін реформалар қарқынды жүргізіледі. Алдағы реформалар кезінде прокуратура органдарының орны ерекше болады. Бүгінде қылмыстық процестің үш буынды моделі енгізілуде. Соның арқасында бір айдың ішінде 692 адамды қылмыстық қудалаудан арашалап қалдық. Бірақ мұнымен шектелуге болмайды. Негізгі процессуалдық шешімдердің барлығы прокурорлық сүзгіден өтуге тиіс. Президент халық сеніміне ие болудың негізгі жолы құқықты барынша қорғау деді. Қоғаммен байланыс мәселесіне де баса мән берді. Өткен 10 жыл ішінде мемлекеттің бизнесті қолдау шаралары нәтижесін берген. Енгізілген мораторий заңсыз тексерістерді азайтты. Былтыр көрсеткіш 5 есе қысқарған. Когда контролирующие органы... Бақылаушы органдардың болмашы себептің соңы нағыз репрессияға айналдырып жіберетін жағдайлары жиі кездеседі. Құжаттар тартып алынады, ал оны кәсіпкерлер айлап қайтарып ала алмай жүреді. Жұмыс істеудің орнына бүкіл қызметкер тергеуде болады. Мұндай келеңсіздіктерге жол беруге болмайды. Прокурорлар кәсіпкерлер мен барлық құқық қорғау органдарының арасындағы қатынастарда заңдылық мүлтіксіз сақталуын қамтамасыз етуге міндетті. Президент тағы бір міндет ретінде құқық қорғау органдарының қызметін үйлестіруді атап өтті. Сонымен қатар басқа да мемлекеттік органдармен өзара іс-қимылдың әлеуетін тиімді пайдалануға жет. Многие наши сограждане. Көптеген азаматтарымыз қаржы пирамидаларының құрбаны болуда. Тек бір ғана қылмыстық іс бойынша 17 мыңнан астам жәбірленуші бар. Мұндай қылмыстық істерді жүзеге асыру үшін алаяқтар бірыңғай транзакцияларды бірнеше рет өткізіп барып жоқ болады. Күмән тудыратын осындай белсенділікті уақытылы анықтаған жағдайда көптеген адамдарды шалыс басудан сақтап, алаяқтарды жазалауға болар еді. Қайта құрылған қаржылық мониторинг агенттігі де бұл істен қалыс қалмауы керек. Бұл жерде қаржы мониторингінің ақпараттық ресурстарын пайдалануға болады. Сондықтан осы саладағы қылмыстың алдын алу үшін олармен толыққанды ынтымақтастық орнатқан жөн. Жалпы прокуратура мұндай мәселелерде барынша белсенді бастамашы болуы тиіс.
Прокуратура органдарына тұрғындардан түсетін арыз шағым көп. Кейінгі 3 жылдың ішінде 650 мыңға жеткені. Әрбір арыздың артында адам тағдыры тұры. Арасында уақытлы жалақы ала алмай, жұмыстан заңсыз шығып, немесе құқықтары аяқ асты болғандар бар. Мұндай әрекеттің соңы наразылыққа ұласуы әбден мүмкін. Только в прошлом году, благодаря вашим усилиям, өткен жылдың өзінде ғана сіздердің нәтижелі жұмыстарыңыздың арқасында 29 мың қызметкердің жалақыдан қарыз болған 2,7 миллиард теңге қаржысы төленді. Бұл жұмысты жалғастыру керек. Әсіресе кейбір кәсіпорындарда шиеленістің өршуі байқалады. Мұндай мәселелерде аймақтағы прокурорлар нақты позиция ұстанып, белсенді әрекеттерге баруы тиіс. Әр іс бойынша оңтайлы шешім шығарып, заң үстемдігіне қол жеткізу қажет. Менің тапсырмам бойынша қазір әкімдер осы мәселемен айналысып жатыр. Бұл жұмысқа прокуратурада араласуы тиіс. Мемлекет басшысы полиция мен санитарлық қызмет тарапынан олқылықтар жіберілсе, бірден жазалау қажеттігін де атап өтті. Пандемия кезінде мұндай әрекеттер жиі кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев қаржы саласындағы алаяқтықтың алдын алу міндетін прокурорларға жүктеді. Мемлекеттік бағдарламалар мен дағдарысқа қарсы шараларға бөлінген қаржы оңды-солды жұмсалмай, қоғамға пайдасын тигізуі керек. Рауан Мыңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24.